Амансыздар ма, ардақты әлеумет, оңтүстік арнасында тікелей эфирде денсаулық бағдарламасы, студияда Гүлжауһар Ахметқызы. Шымкентте өткен тәулікте ковидтің 125 жағдайы тіркелді. 48 адам инфекциялық стационарға жатқызылып, 77 адам үй бақылауына алынды. Қазіргі таңға мамандандырылған инфекциялық стационарда барлығы 1413 орын бар, төсек орын толымдылығы 37% құрайды. 882 төсек орын бос. Инфекциялық стационарда 531 науқас емделуде. Жансақтау бөлімінде 257 төсек орын бар, 94 науқас ем қабылдауда. Бір тәулік ішінде қалада 7466 адам вакцина алды, егу науқаны басталғалы барлығы 521078 адам вакцина алып үлгерді. Оның ішінде 420725 адам вакцинаның екі компонентін алды. Мамандар пандемия жалғасып жатқандықтан босаңсуға болмайтындығын айтуда. Барынша сақтық шараларын сақтап, карантин режимін қатаң ұстануға шақырады. Адам көп шоғырланған орында бетперде міндет түрде тағып, ара қашықтық сақтау, коронавирусқа қарсы вакцина қабылдау өміріңізді сақтайды, дейді мамандар. Бүгін дүниежүзілік жүрек күні, жыл сайын атап өтілетін мереке, алғаш рет 1999 жылы дүниежүзілік жүрек федерациясының бастамасымен ұйымдастырылған екен. Бұл акцияны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы, ЮНЕСКО және басқа да маңызды ұйымдар қолдаған. Адам кеудесіндегі жұдырықтай жүректің қызметіне тең келер нәрсе жоқ сыра. Оны адам ағзасының моторы деп те атаса керек. Бірақ қазір жүрек дерті жас талғамайтын аурудың бірі болып тұр. Бүгінде жүрегі тоқтап қалыпты, жүрегі ауырады деген сөздерді жасамыс емес уыздай жастарға да қаратып айтылатынын күнделікті көп естейтін болдық. Мамандардың мәліметіне сүйенсек, елімізде жұдырықтай жүрегі сыр беріп, жүрек қан тамыры ауруларынан зардап шегушілер аз емес көрінеді. Бұл ауру әлем бойынша өршіп барады. Бұрын жүрек дертіне ер адамдар 45 жастан, әйел адамдар 55 жаста шалдығатын болса, қазір сырқаттың бұл түрі жастар арасында да белең алған. Алайда жүрек сырқатынан айығудың жолдары жоқ емес. Осы тақырыпты бүгінгі студия қонақтарымен бірге талқылаймыз. Егерде қояр сауалдарыңыз бар болса, мархабат 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Ал енді студиямыздың қонағы Әлия Пернебаева, кардиолог-дәрігер, Шымкент жүрек орталығының қабылдау бөлімінің меңгерушісі, сондай-ақ Жанар Қантаева, Шымкент жүрек орталығының кардиолог-дәрігері келіп отыр. Сәлематсыздар ма? Студиямызға қош келіпсіздер. Бүгін дүниежүзілік жүрек күні екен, иә? Айтулы күн, маңызды күн. Біздің кеудеміздегі жұдырықтай жүрек моторы деп отырмыз ғой, ағзаның. Сіздердің орталыққа да 20 жыл толып отыр. Орталықтың бүгінгі жетістігі, тыныс тіршілігі осыдан әңгімені бастасаңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, қош келдік. Расында да бұл бүгінгі жүрек күні деп белгіленген, оған 100 жылдан асып қалды. 2011 жылдан бері арнайы 29-42 күнін жүрек күні деп белгіледі. Бұл күннің белгілеу мақсаты біздің еліміздің халқымызға, осы тұрғындарымызға жүрек қан тамыр жүйесінің ауруларының қаншалықты маңыздылығы, қаншалықты қауіптілігі және оның алдын алу шаралары туралы айтып жеткізу, үйрету, сол жөнінде мәліметтермен бөлісу үшін жасалған арналған күн. Сонымен қатар бүгін біздің осы аптада біздің мекемеміздің 20 жылға толған мерейтойын тойлағалы жатырмыз. Соның қарсаңында осы аптада бізде үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Біздің жүрек қантамыр, жүрек кардио орталығымыз 2000 жылдан бері жұмыс жасайды. Сол жылдан бері келе аз ғана 10-11 шақты мамандармен басталған, қазір ол жерде 350-ден астам жұмыс жасайды мамандар. 2006 жылдан бері жүрек қантамыр жүйесін тері арқылы, қантамыр арқылы жүректің қанмен қамтамасыз ететін тамырларын тексеретін коронарографиялық лаборатория жұмыс жасалады. 2009 жылдан бері бізде жүрекке ашық ота жасау кардиохирургия бөлімдері жұмыс жасайды. Олар жылына бізге
450-500 ашық операциялар жасайды. Оның ішінде жаңағы аорта коронарлық шунтирование дейміз. Жүректің түрлі жармақшаларының, ақауларының механикалық, биологиялық протездерін жасалады сонымен қатар. Және де жылына 3000-нан астам коронарография, ол жаңағы тері тамыр арқылы жүректің тамырын тексеретін ангиографиялық тексеру, және де 1500-ға жуық жүректің қан тамырлары бітелген жағдайда стенттеу операциялар жасалады. Одан да кейінірек келе бізде аритмология бөлімдері ашылып жатыр. Бізде кардиологиялық жұмысының дамып келе жатқанына орай түрлі жүректің ырғақтарының бұзылыстары анықталып, оларға да қажетті оталар жасалып жатыр қазіргіде. Бұл жетістіктермен тоқталып жатқан жоқпыз. Осы аптада үлкен-үлкен жаңағы мастер-класстар дейміз, дайындалып жатырмыз. Болашақта қажет болған науқастарға тіпті жүректі ауыстыру оталары алға қойылған, мақсат қойып отырмыз. Жоспарымыз бар, иә, солай. Жаңа біз бағдарламаның басында айттық, жүрек аурулары қазір жасарған. Қала халқының осы өз денсаулығына, өз жүректеріне деген қамқорлығы қандай? Біз асқындырып алып барамыз ба қала халқы, облыс халқы? Жоқ, әлде жүрек шаншығаннан, алғашқы белгілерінен барып қаралады ма? Енді қазір әріптесім Мали айтып кеткенде, осы 29-шы қыркүйек жүрек күні деп отырқы, оның негізгі мақсаты осы халыққа жеткізу, онымен күресудің қаншалықты маңызды екенін, оған алып келетін қауіп факторлары. Бұл жүрек ишемия ауру дейік, инфаркт болсын, инсульт болсын, осы ауруларға алып келетін негізгі факторлар бар. Солармен күресуді біз ағарту жұмысымен жүргізу басты себеп. Ол дегеніміз жоғарғы қан қысымы, қанда холестериннің жоғарылауы, темекі шегу, аз қимылдау. Содан кейін жаңағы стрессті орынды төтеп беру стресске. Басты осы факторлермен күресетін болса, біз уақытылы профилактикалық тексеруден өтетін болса, біз бұл ауруды жеңеміз деп ойлаймыз. Себебі тәулігіне әлем бойынша 17 миллионнан астам адамдар осы жүрек дертімен қайтыс болады екен. Яғни тәулігіне. Иә. Себебі деген, ол деген осы 21-ші ғасырдың басты дерті десек те болады. Сондықтан бір күнді белгілеу өте аз. Біз әр келген науқастармен бірінші біз ағарту жұмысын түсіндіреміз. Қалай алдын алу керек, қашан тексерістен өту керек. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, жасарып келе жатыр. Жылдан жылға өзіміздің көзіміз көріп жүр 30 жасар балдарын. Себебі қазір стресс өте көп, адамдар өте аз қимылдайды. Мен өзім мақтанып айта аламын, біздің кардиоорталықтардың қызметкерлері велосипедпен келеді жұмысқа. Енді бізде қаланың өзінде қойылды ғой велосипед, ол да жаңағы салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында қойылған еді. Сол ары қарай дамыса, адамдар көп қимыл қозғалысын арттырса, стресске төзімді болса, стрессті оңай жеңе білу деген сияқты, темекіден бас тарту, алкоголь ішімдікті шамадан тыс қолданудан бас тарту, дұрыс тамақтану, осы жайлы біз пациенттерге көп түсіндіріп жатамыз. Мен ойлаймын, қазір анағұрлым халықтар сауатты, себебі осындай бағдарламалар болады. Біздің орталықтың бейнероликтері бар, осы туралы салауатты өмір салтын насихаттайтын. Қазір және жағы негізгі белгілері, жүрек ишемия ауру кезіндегі, инфаркт миокарды кезіндегі негізгі белгілерін түсіндіріп өтсек, содан кейін негізгі жағы жедел медициналық көмек шақыру, алғашқы көмек қалай көрсету туралы, яғни осының бәрі осы мақсатта күресу. Енді жаңа өзіңіз айтқандай, негізгі белгілері дедігі, жүректе бірден сыр бере қоймайды. Иә, адамға жаңағы күнделікті жаңағы жанына батып ауырмағаннан кейін біз оған селсоқ қараймыз. Жүрек қай уақытта ауырады өзі?
Ер-азаматтар біреуге ғашық болып қалса да, жаңа жүрегі сыздап қоя береді, балаң ауырып қалса да, туысың ауырып қалса да, біз енді қай уақытта баруымыз керек дәрігердің алдында? Оның жаңа өзіңіз айтқандай салдары ауыр болмау үшін алғашқы белгілерін қалай байқаймыз? Дұрыс айтасыз. Енді ғашық болып дертке шалдықса, оған біз қарсылығымыз жоқ. Ондай дертке қарсы тұра алмаймыз. Негізінде, мынау менің коллегам айтпақшы, осы жүрек қан тамыр жүйесінің ауруларын 80% алдын алуға болады. 80% түрде. Бірақ бұл осы жұмыстардың барлық жүргізу мақсаты халқымыздың бала кезінен, мектепте жасөспірім кезден басталған. Дұрыс. Себебі ол 1-2 күнде пайда болатын жағдай емес. Ол біздің туылғаннан өсе келе қалай өмір сүреміз, қандай тамақтанамыз, қандай зиянды әрекеттерді ұстанамыз өмір сүре келе, әртүрлі қандай стресстік жағдайларға ұшыраймыз, және де қалай қимыл әрекет жасаймыз, жаңағы солардың бәрі байланысты болып келе, бұл аурулар әртүрлі жастарда сыр бере бастайды. Алия ханым, сөзіңіз аузыңызда, бізде телефон тұтқасын көтеріп, сауал қоямын деп тұрған көрермен бар екен. Сауалын тыңдап алайықшы, сонысын жалғастырамыз. Саламатсыз ба? Амансыз ба көрермен? Иә, бар еді. Сауалыңызды қойыңыз аға. Мен Иисус ағамы 9 жыл болып өтті. Ау? Инсульт ағамы 9 жыл болды. Инсульт ағаныңыз 9 жыл болды, иә? Соңына бір күн болды, бір ай қолым жақсы емес та, бірінші негізінде инсульт ағамды мен 20-90-мен алдым да, негізінде профессор бір қызбен тамырлары жарылмаған жақсы дейді да, мен әлі жүрмін да, қазір 110-80-мен жүрмін. Соңына қолым сол кезде қимылдан қазір жақсы болмай қалды да, қимылын ашылмай болмайды да. Соған естісек болады деген. Түсінікті, рахмет сауалыңызға. Түсінікті ма сауал? Бұл кісі инсульт алғанына 9 жыл болған. Бір жақ аяқ қолы салға ұшыраған инсульттің салдарынан. Және де бұл кісінің айтуы бойынша 120-90 деген жүрек қан тамырының жаңағы қысым давление дейміз, оған давлениесінің салдарынан алған. Бұл жоғары көрсеткіші емес. Және әр қарай қалай емделемін де, сұраған сұрағы. Енді бұл кісі 9 жыл өтіп қойды. Инсульт дегеніміз ол ми қан тамырларының қан айналымына шарлауының салдарынан туындайтын сол жердегі ишемиялық ауру. Соның салдарынан сол жерде қай участокта болып жатқан, мидың қай жеріндегі болып жатқан процесс болса, сол жердің қызметі нашарлаған. Сондықтан бұл кісіде жаңағы бір жағы салға ұшырап отыр. Оның себептері жаңағы мидың қан тамырларының ішінде бляшкалармен бітелуі, ол жаңағы холестерин мөлшерінің жоғары болып, оның сол жердегі қан тамырдың жаңағы қабыну процестеріне ұшырап, сол жердің бітелуі, қан жүруінің нашарлауы, немесе жаңағыдай оны ишемиялық инсульт дейміз, немесе ми қан тамырларының жарылып кетуі жағдайлары болады. Енді бұл кісіде ишемиялық инсульт. Бұл кісі 9 жылдан бері жаңағы диспансерлік учетта тұрады. Қажетті қанды сұйылтып тұратын, жаңағы қан қысымын бір қалыпты ұстайтын, ми қан айналымын жақсартатын дәрілерін қолданып тұру қажет. Сондықтан арнайы невролог мамандарымен әр қарап реабилитация процестерін қадағалау керек, және де зиянды жаңағы вредные привычки дейміз ғой, зиянды әдістер болса олардың бәрін алып тастап қою керек, иә, әрине уақытылы дәрілерін қабылдап, шамасы келгенше күнделікті жаяу жүру, немесе күнделікті қимыл әрекеттерін жасап тұру керек, физикалық активность дейміз. Бізде телефон тұтқасында тағы бір көрермен бар көрінеді, бұл кісінің де сауалын тыңдап өтейікші. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба көрермен? Саламатсыз ба? Иә, дауысыңызды шығарыңыз кішкене. Алло. Иә, иә. Қостыңыз ба? Қостық, аға, сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыздар. Иә. Айналайын, браш қыздар. Аха. Мен осы бір апта болды, давлением 180-110, скорый шақырып ауырдым. Иә, иә. Иә, сонымен ыстық уқол салып өліп бүйтіп түсірді, одан кейін екінші рет тағы ертесіне шақырдым. Сонымен сұрағыңызды қойыңызшы. Сұрағым сол, қандай ем болады? Негізі менде 5 стент бар. 5 стент
стенд бар. Рахмет, түсінікті, түсінікті. Аға, сауыл, түсінікті ғой. Түсінікті. Бұл кісінің айтуына қарағанда біздің пациент болған сияқты, 5 стенд бар. Қан қысымы жоғары болса, онда міндетті түрде дәрігерге келіп, қан қысымын реттейтін дәрілерді мүмкін ауыстыру керек шығар. Және бір қатар анализдер бар, соны тапсыру керек. УЗИ сердце өту керек, яғни бұл диспансерлық есепте тұратын науқастар бізде жылына 2-3 рет дәрігердің бақылауында, өз айтып тұрғандай бақылау, динамический бақылауда болу керек. Келіп, болады кейбір кезде ішіп жүрген дәрілер әсер етпей қалатқан қысымын. Сол кезде дәрігердің бақылауында ауыстыру керек болады дәрі-дәрмектерін. Аға міндетті түрде дәрігерге барып, учаскелік дәрігеріне, болмаса жолдама арқылы біздің кардиоорталыққа келсе болады, солай дәрілерін реттеп берсек, біздің көмек сол болады. 53-94-72, қымбатты көрермен, сауалдарыңыз бар болса дайындап отырыңыздар. Ал еті сіздерге биыл айттық қой, 20 жыл деп сол орталыққа біздің әріптесіміз арнайы барып келген болатын. Шымкент жүрек орталығының бүгінгі тыныс-тіршілігі арнайы отаға да қатысқан екен. Бейне сюжетке кезек берсек дейміз, сонан соң біз бағдарламамызды әрмен қарай сабақтаймыз. Жүрек адамның мотор іспеттес. Мотор бұзылса, баршаңызға белгілі, барша өміріңіз заяға кететін сөзсіз. Дәлғана осы Шымкент. Жүрек аурулар емханасына бір жылда 7000-ға жуық ота жасалынатын көрінеді. Жүрек ауруларына не алып келіп соқтырады? Барлығын айтатын боламыз. Жүрек аурулары әртүрлі аурулардың асқынуынан, немесе жүрек және қан тамыр жүйесі қызметінің бұзылуы мен зақымдануынан пайда болатын аурулар. Жүрек ауруларының жиі кездесетін түрлері: ревматизм, гипертония, жүрек ақауы, жүрек демікпесі, жүрек және қан тамыр неврозы, миокард инфаркты, гипертония тағы да басқа. Жүрек ақауы, жүрек қарыншалары мен жүрекшелердің арасында қан өтетін саңылау тарылып, жүрек қызметінің бұзылуы. Мұның туа біткен және жүрек пайда болған түрлері бар. Туа пайда болған жүрек ақауы көбіне ұрықтық даму кезінде жүректің қалыпты жетілмеуінен болады. Жүрек пайда болатын жүрек ақауы негізінен баспа, мерез, тағы да басқа аурулардың асқынуынан болады. Бұл жағдайда жүректің ішкі қабаты қабынып, қақпақшылар беріштеніп, кішірейіп, жүрекше арасындағы саңылауды толық жаба алмайды. Сондықтан қарынша жиырылғанда қан жүрекшеге қайта құйылып, оны кернеп әлсіретеді. Қан айналысы бұзылып, жүрек қызметі нашарлайды. Адам алғашқы кезде ауруын сезбейді. Ауру асқынған кезде науқас ентігет, жүрегі қағып, шаншып, қан айналысы төмендейді, қол аяғы ісінеді. Жүрек ишемия ауру дегеніміз, ол жүректің өзінің қан тамырларында холестеринді бляшкалар пайда болуынан, болмаса тромбтың пайда болуынан қан тамырларының қысылуы. Яғни қан тамырлар қысылғаннан кейін ол жерге оттегі мен қанның баруы тоқталады, ол жер өлі еттенуге айналады. Біз оны инфаркт миокарды деп айтамыз. Инфаркт миокардының асқынулары өте өмірге қауіпті, яғни ол өлімге дейін алып келуі мүмкін. Жүректің бір тастен тоқтап қалуына алып келеді. Сол себептен біздің орталықта 24-7 сондай жүрек ишемиясы бар инфаркт миокардқа көмектесетін лаборатория бар, ол коронар ангиография деп айталады. Сол жерде арнайы көмек көрсетіліп, науқастардың қан тамырларына стенттеу жасалады. Если стенттеу мүмкін болмаған жағдайда аорта коронарлық шунтирование, ол кардиохирургиялық көмек болып табылады, аорта коронарлық шунтирование жасалады. Қазір жүрек ишемия ауруымен 30-40 асқан науқастар келіп түсіп жатыр. Оған себептер жүрек ишемия ауруына алып келетін бір ғана себеп емес, бірнеше факторлар әсер етеді. Ол жаңағы жалпы экология, стресс жиі болатын, дұрыс тамақтанбау, темекі шегу, алкогольдік ішімдік ішу. Содан кейін қазіргі көп жастар бізде құмар болып кеткен энергетикалық напитоктарды ішу. Тым көп жауапкершілікті алу, яғни стресс деп жатамыз ғой. Аз қимылдау, қазір мүлдем ешкім спортпен шұғылданбайды десек болады. Бәрі машинамен жүреді, кабинетный жұмыстарда отырып жұмыс істейді. Соның бәрі семіздікке алып келеді. Семіздіктің арқасы осы жүрек ишемия ауруына алып келе жатады.
Тікелей ешерде денсаулық бағдарламасы, біз бағдарламамызды әрмен қарай сұхбатпен сабақтайтын боламыз. Осы орайда көрерменнің құлағын алтын сырға біздің студиямызда білікті жоғары санатты дәрігер кардиологтар. Егер де сауалдарыңыз бар болса, мархабат 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Жаңа өздеріңіз айттыңыз, көптеген жаңағы бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тағы да қабылдап өтейікші ол кісінің сауалын, одан соң сауал қоярмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен? Қайырлы күн. Қарман Нұр Сұлтан қаласынан хабарласып тұрмын. Аха. Есімім Айнұр болады. Иә. Мына жерде Жадыра ханымға қойғым келіп отыр сұрақты. Енді көбінде біздің Шымкенттен осы Нұр Сұлтан қаласына немесе Астана қаласында көбінде үлкендеріміз келіп жатады осы жүрек ауруы тұрғысында ота жасатуға. Сонда біздің Шымкентте дейін ота жасайтын білікті мамандардың жетіспеушілігіне әлде ондай мамандар жоқ па? Яғни біздің... Сенбейді, өйткені біздің Шымкенттің мамандарына сенбейді. Рахмет, сау болыңыз. Өзімнің әкемнің жаңағы хорош сердце дейді ғой. Иә. Дәл сондай болды, сосын Астанаға қарай жүгінген болатын. Яғни біздің дәрігерлер емдеуден бас тартты ма, жоқ әлде өздеріңізде сенбеушілік болды ма бұл жағдайда? Енді бізден де сенбеушілік болды бір жағынан, өйткені білікті маман таппадық шыны керек Шымкенттен. Таппадық, аха, рахмет, хабарласқаныңызға. Сұрағыңызға рахмет. Мен бұл кісімен келіспеймін толық, себебі біздің кардиоорталық үздіксіз бүкіл қала тұрғындары мен облыс тұрғындарына көмек көрсетеді тәулік бойы. Және осы орайда айта кететін жай, бізде қазір жаңадан жаңа технология мен жаңа операциялар іске асылватыр, жасалватыр. Мен біздің орталықтың мамандарын біліксіз деп айтамайым, өте білікті мамандар, бәрі шетелде білім алған. Бізде 80-90% біз жүрекіне ота қажет науқастарды біз өзімізде жасаймыз. Мүмкін 10-15% кетіп жатады Астана және басқа қалаларға, но негізгі жасалатын операциялар біздің орталықта. Себебі біздің мамандарға мен өзім күмән келтірмеймін, себебі менің өзім анам да осы жерде жасатқан операция, барлығы да білікті, білімді, жыл сайын Европада біліктіліктерін арттырып келіп жатыр. Енді сенбесе, ол әркімнің өз құқы. Қазір медицинада еркін. Кім қайда барып емделем дейді, шетелге барып емделеді ма, басқа қалаға әркімнің өз еркі. Сондықтан сенім білдіріп келіп біздің орталықта қанша адамның өмірі сақтап қалдық, қайтардан өмір сыйлап жатыр. Оның өзі бір керемет сезім. Сондай қиналып келген өлім мен өмірдің арасында жатқан науқастарға қайтардан өмір сыйлау деген. Сондықтан мен ойлаймын, бізде қазір тек жүрек ауыстыру ғана жасалмайды біздің кардиологтар. Яғни 10-15% деген жаңа өздеріңіз айтқан, біз 80-90%-ға дейін жеткіздік деп. Ол 10-15% адамдар, ол қандай адамдар, қай отаның түрін жасауға біздің дәрігерлердің жаңағы біз көбінесе жаңағы ғылыми зерттеу кардиохирургиялық орталығына жіберіп жатамыз ғой. Енді бізде біріншіден сол өзі қаламайтын, біздің кардиоорталықта жасатқысы келмейтін адамдар, одан кейін қосымша аурулары өте көп, бір инсульт болған, сахарный диабеті бар, және тағы да басқа көп аурулары болған жағдайда өте күшті аппаратуралар қажет болған шағдайда, оның бәрін біз Астана қаласымен келіскен түрде ауыстырып жатамыз. Жолдама бересіздер. Тағы бір көрерменнің сауалын қабылдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен? Тыңдап отырмыз сізді. Көрермен, қайда кеттіңіз? Сауалыңыз қойыңыз. Жарайды, 53-94-72, 5 минут қана мүмкіндіктеріңіз бар, сауал қойып, хабарласып, жауабын алыңыздар. Жаңағы 15%, сіздер білесіздер, қазір Шымкент, 3-ші мегаполис, өзіміздің жеке дара қала болып, мәртебе алғанға 3 жылдың төңірегі болды.
бұл жерде біз медицинаны осы бағдарламаны жүргізгеннен кейін жетістіктерін үнемі насихаттап көрсетіп отырамыз. Бауыр, бүйрек бізде бәрі ауыстырылып жатыр қазір. Оған қол жеткізген енді кардио орталық Шымкенттегі жүрек орталығы, жүрек ауыстыру жаңағы отасын жасап жатса, алдағы уақытта біз таң қалмаймыз. Солай ғой. Мен осы эфирді пайдаланып өзімнің әріптестерімді кардио орталықтың 20 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жұмыста табыс тілеймін, өсіп өркендей берсін. Біздің орталық Шымкент сау жүрек қала болып аталып жатыр. Себебі біздің орталық қала облыс тұрғындарына және бізді Қызылорда облысы Тараз қаласында мүмкін ол жақта жасалу мүмкін емес оталарды бізде жасауға мүмкіндіктер болып жатыр. Сондықтан біздің орталық өркендей берсін. Және мынау 29-шы қыркүйек жүрек күні деп атырмыз. Бүкіл кардиологтарды осы мерекемен құттықтаймын. Шаршамай қызмет қыла беріңіздер. Рахмет. Да, осы орайда айтатын нәрсе, бізде осы биылғы жылы кардио орталықта арнайы ХСН кабинет ашылған. Ол жүректің созылмалы жетіспеушілігі бар науқастармен жұмыс істейді. Ала бұйыртса бізде осы созылмалы жүрек жетіспеушілігі бар науқастарға ЛВАТ имплантациясы жасалу жоспарланып жатыр. Ол дегеніміз жасанды сол жақ қарынша деп аталады. Яғни бұл өте жасар, өкінішке орай созылмалы жүрек жетіспеушілігі жылдан жылға көбейіп келе жатыр, жасарып келе жатыр. Сондықтан арнай кабинет жұмыс жасайды біздің орталықта. Пациенттердің құлақтарын алтын сырға жолдама алып, сондай диагноз бар науқастар біздің орталыққа келсе болады. Ол дегеніміз жүректің созылмалы ауруларына хирургиялық көмек дейді. Дұрыс, студиямызға келгендеріңізге үлкен рахмет. Әрине, біз бұл мәселе үлкен тақырып екен. Алдағы уақытта өкінішке орай телефон қабылдай алмаймыз ау, себебі уақыт аяқталып қалды ғой. Бізде өзіміздің сауалдарды қойып үлгерейік, ал сіздер біз алдағы уақытта Шымкент жүрек орталығының мамандарын тағы да студияға шақырамыз, сол кезде сауалдарыңызды қоя жатарсыздар. Көрермен тарапынан көп хабарласады да, қысқа нұсқа жауап беріңізші, қазір жүрегінде ақау болып балалар көп өмірге келіп жатыр. Балалар. Тіптен перзентханадан тікелей жаңағы орталыққа апарып, жаңағы жүректе ашық ота жасап жатқан жағдайлар да көп кездеседі. Не үшін өмірге осындай балалар көп дүниеге келіп жатыр? Жалпы осы бүгінгі шаралардың бәрі тоқ етер нүктесіне келетін болсақ, біздің жаңағы сау адам жаңағы айтып жатырмыз ғой, мектеп кезден, жасөспірім кезден денсаулыққа қадағалау керек. Ол деген дұрыс тамақтану, дене шынықтырумен айналысу, зиянды әрекеттердің бәрін тастау, ұйқы жаңағы қан толыққанды ұйқы болу керек. Және де стресске жаңағы менің коллегам айтпақшы, тұрақты жаңағы төзімділікті дамыту білу. Себебі ол баланың бәрін дүниеге әкелетін, ол біздің мынау кәдімгі өсіп келе жатқан аналарымыз. Сондықтан бірінші өзіміздің денсаулығымызға қадағалауымыз керек. Ең алдымен 80% рөл ойнайтын ол дұрыс тамақтану. Сондықтан қазіргі кезден егер біз керек емес пайдасыз тағамдарды жаңағы шектеу қойып, пайдалы тағамдарды жесек, ол біздің жеп жатқан тағамдарымыздың өзі бізде зат алмасу процестерін бәрін реттейді. Себебі біздің мынау келіп жатқан барлық жүрек қан тамыр жүйесі одан да бөлек аурулардың көбісі осы зат алмасу процестерінің бұзылуынан келеді. Оған жаңағы басқа факторлар қосымша әрекеттерін туындыратады, сонымен қатар біздің аурулар жайлап дами береді. Әрине кейбір әлі толығымен зерттелмеген жаңағы аурулар да бар, олардың бәрі күнделікті зерттеліп келуде, олардың жаңадан шыққан емдер болып жатса бізге де оны айтып жатады. Сондықтан айтқым келетіні салауатты өмір салтын қолдану. Өздеріне денсаулықтарына осы жас кезден, даже тіптен жаңағы мектеп табалдырығынан қатты үлкен көңіл бөлу. Сондықтан сау анадан сау бала дүниеге келеді. Яғни сау бала өмірге келсін десек, сау ананы ата-ана тәрбиелеу керек, солай ғой, иә? Студиямызға келгендеріңізге үлкен рахмет. Әрине, бұл тақырып өте күрделі, өте терең. Біз айтуға тиісті, қоюға тиісті сауалдарды тіптен қойып та үлгермедік. Жаңа өздеріңізге енді құттықтау айтқыларыңыз келіп жатыр ғой әріптестеріңізге. Енді соңында бір мүмкіндік берейік, айтыңыздар әріптестеріңізді, өздеріңіздің орталықта. Біздің осы жүрек қазіргі таңда біз
центр сердца Шымкент, жүрек Шымкент орталығы деп аталып жатырмыз. Дәрежеміз, мерейіміз өсіп жатыр. Сонда жұмыс жасап атқан барлық өзімнің жанағы коллегаларыма, әріптестеріме, олардың отбасына, жалпы осы еліміздің халқымызға, барлығымызға денсаулық, жұмысымызда табысты болайық, жүрегіміз ауырмасын, жүрегімізді аялай білейік, қадірлей білейік. Біздердің қолдарымыздан келгенше көмек береміз, ол жөнінде үлкен белестерге жете берейік. Құттықтаймыз. Рахмет, бізде құттықтаймыз. Әрине, ел тәуелсіздігіне биыл 30 жыл жеткен, жетістік үлкен. Жаңа айттық, Шымкент жүрек орталығыда 20 жасқа келген екен. Біз арнайы бейне сюжет, хабар дайындау барысында үлкен жұмыстардың жасалып жатқанына көзіміз жетті. Қымбатты көрермен, студиямыздың қонағы болған, осы орталықтан келген кардиолог мамандар, дәрігерлер Әлия Пернебаева, Жанар Қантаева болды. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, адамның моторы жүрек. Кеудедегі кішкентай ғана бір бөлік таза болса, сау болса, біздің өмірімізде тамаша болады. Сондықтан да жүректеріңізді сақтаңыздар, қорғаңыздар. Аман, сау болыңыздар.